жүрегімнің түбіне терең бойла. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Шалқар радиосының әуе толқынында Абай ғибраты хабары. Ассалаумағалейкум, құрметті Шалқар ұлттық арнасына құлақ тұрған барша тыңдарман. Ұлттық арнаның тікелей толқынында Абай ғибрат хабары бағдарламамыздың дыбысын қадағалап, әнмен әрлеп отырған әріптесім Жадыра Сардарбек қызы. Микрофон алдында Жасұлан Наурызбайұлы. Бүгінгі Абай ғибраты хабарының қонақтарымен таныс болыңыздар. Абай танушы ғалым Сұлтан Ыбырай және ағылшын тілі маманы журналист Ернат Мелісұлы. Хош келдіңіздер студиямызға. Кеш жарық. Кеш жарық, хош келдік. Ал енді Сұлтан аға, осы Абай атамыздың 175 жылдығына орай Абай ғибраты хабары арнайы ашылды. Мұның алдында да өзіңіз қонақта болдыңыз. Жалпы Абай жайлы әңгімелерде тақырып өте көп. Біз Абайды жанды жақты әр қырын шамамыз келгенше айтып халыққа жеткізсек деген мақсатпен. Одан кейін енді Абай атамыздың өлеңдерінде талдадық. Ал енді бүгін біз осы Абай атамыздың қара сөздеріне тоқталсақ деп отырмыз. Оның ішінде жалпы осы қара сөздерінің ішінде мына Абай атамыздың 25-ші қара сөзі. Абай атамыздың тіл туралы осы ұрпаққа тәрбие болатындай, ұрпақты бір таза адал жолға жақсылыққа бастайтындай керемет дүниелер жазылған, жалпы қай қара сөзін алып қарасақ та. Ал енді бүгін біз шамамыз келгенше осы Абай атамыздың 25-ші қара сөзін әңгімелесек деп отырмыз. Хабарымыздың басында біздің осы Қазақ радиосының алтын қорында Омархан Қалмырзаев ағамыздың осы 25-ші қара сөзді оқығаны бар екен. Бірінші тыңдап алсақ, әңгімен сосын әрі қарай жалғастырамыз. Балаларды оқытқанда жақсы, бірақ құлшылық қыларлық қана, түркі танырлық қана таза оқса болады. Оның үшін бұл жер дәріл ғарап, мұнда әуелі мал табу керек, онан соң араб парсы керек. Қарны ашқысының көңілінде ақыл бойында арғылымға құмарлық қайдан тұрсын. Ашап шуге малдың тапшылығы да, ағайының араздығы да, әртүрлі бәлеге, ұрлық, зорлық, қулық, сұмдық секілді нәрселерге үйірлендіруге себеп болады ол нәрсе. Мал тапса, қарын тояды. Онан соң білім өнер керек екен. Соны үйренейін, не балама үйретейін деп ойына жақсы түседі. Орысша оқу керек, хикмет те, мал да, өнер де зор. Залалынан қашық болып, пайдасына ортақ болуға тілін, оқуын, ғылымын білмек керек. Оның себебі, олар дүниенің тілін білді, мұндай болды. Сен оның тілін білсең, көкірек көзің ашылады. Әрбіреудің тілін өнерін білген кісі оныменен бірдейлік дағуасына кіреді, аса арсыздана жалынбайды. Жақсы білгенді жорғалықпенен көңілін алса мекен деп, надан әке-шешесін, ағайын жұртын, дінін, адамшылығын жауырыннан бір қаққанға сатады. Тек майордың күлгені керек деп, арты ашылса да қам жемейді. Орыстың қылымы өнері дүниенің кілті. Оны білгенге дүние арзанырақ түсет, бірақ осы күнде орыс қылымын баласына үйреткен жандар соның қаруымен тағы қазақты аңдыса мекен дейді. Жоқ, олай ниет керек емес. Малды қалай адал еңбекпен қылғанда табады екен, соны үйретейін. Мені көріп жаңа үйренушілер көбейсе, ұлықсыған орыстардың жұртқа бірдей законы болмаса, законсыз зорлығына көнбесе едік. Қазаққа күзетші болайын деп, бізде ел болып жұрт білгенді біліп, халық қатарына қосылудың қамын жейік деп ниеттеніп үйрену керек. Қазірде орыстан оқыған балалардан артық жақсы кісі шыға алмай ақта жүр. Себебі ата-анасы ағайын туғаны бір жағынан бұзып жатыр. Сөйтсе де осы оқыған балалар ана оқымаған қазақ балаларынан үздік озық. Не қылса да сөзді ұқтырса болады оларға. Жақсы атаның балалары да көп оқыған жоқ, қайта кедейдің балаларын орысқа қорлап берді. Олар осыдан артық қайда барсын.
Және кейбір қазақтар ағайынымен араздасқанда, сенің осы қорлығыңа көнгенше баламды солдатқа беріп, басыма шаш, аузыма мұрт қойып кетпесем бе деуші еді. Осындай жаман сөзді Құдайдан қорықпай, пендеден ұялмай айтқан қазақтардың баласы оқыған менен не бола қойсын? Сонда өзге қазақ балаларынан артық үйренгені немене? Қай көп үйреніпті? Кірді шықты, ілді қашты, түбегейліп оқыған бала да жоқ. Әкесі ел ақшасы менен оқығанға әрең оқтат. Өз малын не қылып шығарсын? Турасын ойлағанда, балаңа қатын әперме, енші берме, барыңды салсаң да балаңа орыстың ғылымын үйрет. Мына мен айтқан жол мал аяр жол емес. Құдайдан қорық, пендеден ұял. Балаң бала болсын десең, оқыт, мал аяма. Әйтпесе, бір ит қазақ болып қалған соң, саған рахат көрсетер ме? Өзі рахат көрер ме? Я, жұртқа рахат көрсетер ме? Мінекей, Сұлтан аға, Ернат, бұл Абай атамыздың бүгінгі біз әңгіме қыламыз деп отырған 25-ші қара сөзі. Шынымен енді Сұлтан аға, осы қара сөзін тыңдап отырған кезде, Абай енді қазіргі таңда орысшыл деп те айтып жүр ғой. Орысты қашанда қазақтан биік қойған, қазақты төмендеткен, орыстан ал, орыстан үйрен деп, қайта орысты көтермелеп отырған, орысшыл деп те көп әңгіме қылды е. Бұл жайленді қазір алдағы уақытта әңгімелейміз. Ең бірінші осы Абайдың қара сөздері туралы әңгімелесек. Абай ақын, Абай үлкен жазушы. Өлеңдерінде осы қазақты сынапта жазды. Осындай керемет өлең жазып жүрген адамға, Абайға қара сөз неге керек болды аға? Жалпы мысалы, қара сөздің енді жанрына қарап отырсақ та, бұл не өлеңге жатпайды, прозаға да жатқыза алмаймыз, бұны әңгімеге де жатқыза алмаймыз, шыны керек. Қалай жазылды, неге жазылды? Бәлкім осы ойдың барлығын Абайдай ғажап ақын өлеңмен де жеткізсе болар ма деген ойым ғой. Я, оныңыз дұрыс сұрақ. Негізі әріге барсақ, босамаса мысалы Көкбайдың айтуында бар, мына Абайдың қара сөзіндегі көтерген мәселелер өлеңдерінде де бар дейді. Енді Абай кейінірек жазды ғой, мысалы 90 жылдары жаңа қара сөзін бастап жазды. Сондағы оның өзінің айтқаны, ол сол 90 жылдар түсінген өлең түсінбейтін адамдар бар екен, өлеңді қабылдай алмайтын адамдар бар екен, сондықтан бұны қара сөзбен жазбаса болмайтынын түсініп сол қара сөзбен жаза бастаған. Енді босамаса жаңағы мына осы биылғы шыққан Асан Омаровтың екі томдық жаңа үлгідегі басылымы бар. Ол кісі жаңағы осы қара сөздер обаста жаңағы бүгінгі күндей 45 сөз емес. Кейде біз 46 деп айтады, мына 46-шы сөз әгі қазақтың түбінің қайдан шыққанын жайында деп 46 сөз деп те айтып едік. Мына 45 қара сөз жаңағы обаста мына Мүрсейіттің жазбаларына, Тұрағұлдың көшірмелеріне қарап қараса ол 41 екен. 41 деген сонымен қатар мына 37-ші, 38-ші қара сөздері бұлар арнайы кітап болған. Ол кезде қара сөздің ішінде жоқ қой, 37 мен 38-ші қара сөз е. Баяғыда сол кезде Абайдың заманында ұзатылған қыздарға кәдімгідей жасауына салып беретін 37, 38 осы ұзақ қара сөзі секеуі ғой өзі. Бұлар арнайы кітап болған дейді. Сол енді осы 45 қара сөзі бізге осы қалпында жетті ме, өзгерскенді ме? Дұрыс бастап отырсыз Сұлтан аға. Осы жайлы толығырақ айтыңызшы. Енді мына ол мысалы жаңағы Асан ағамыз оны 40 дейді да, бірінші сөзін 41 деп отырмыз ғой, бірінші сөзін кіріспе дейді. Енді оған да бізде келсеміз, өйткені мына өзі 40-қа дейсіз, мысалы Имам Ғазалилердің өз кітаптары өз 40-тар болады. Сол ежелден келе жатқан дәстүрді ұстап, бұл кісі сол 40 қылып жазғанға ұқсайды. Ал енді бұл кітабы Ғақлия кітабы деп айтамыз. Екінші тастик кітабы, екі кітап енді. Оның жаңа хронологиясына қарап отырсақ, бірінші Ғақлия кітап жазылған, ең соңынан жаңағы тастик кітап жазылған. Сонда қарап отырсақ, жаңағы 1930 жылдар сол, 22 жылдар Абайдың жаңа кітаптарын қайтадан толықтырып басылу кезінде
мысалы жаңа 38 шығар сөз бүгінгі айтып жүрген кітап тастайық, бұл таза, ішінде философиясы бар, діні бар нәрсе. Ол жеке тұрса, ол баспадан өтпеуі, цензурадан өтпейтін, ол бесенден белгіледі. Коммунистік қоғамда. Коммунистік қоғамда. Сондықтан Мұхтар Әуезовтің осы ақылдылығы осының бәрін араластырып, реттеп 45 сөз қылып бізге ұсынды. Сол бүгінгі шейін біз соның 45 сөз қылып пайдаланып келе жатамыз. Енді жаңағы Асан ағамыздың көтерген мәселесінде бүгін соны біз о бастағы қалпына қайта келтіруіміз керек. Сол бастағы ретіне қайта келтіру деген осындай. О бастағы ретіне қайта келтіруіміз үшін жаңа тастик кітаптарын тағы бөліп шығару керек қой. Ал енді бұл қара сөзге енген кезде осы 37-38 қара сөздер кітап болғанда қара сөзге енгеннен кейін бұл қысқарды ма, әлде дәл сол қалпында түсті ма қара сөзге? Жол сол қалпында түсті. Бір қызығы, біз қара сөз дейміз, ғақлия деп айтамыз. Абайдың өзін оны әрқайсын бап деп атаған. Қара сөздердің аты бап. Бірінші бап, екінші бап деп. Енді мына мысалы қарап отырсақ, мынау 27-ші, 37-ші, 38 және 45-ші қара сөздер о баста топтамада болмаған. 27-ші қара сөз Сократ хакімнің сөзі. Ол да ерекше, ол диалогқа құрылған, ол аударма, мысалы өткенде бір айтқандай болғанбыз. Иә. Сол сияқты. Мен жалпы қысқаша әңгіме осындай. Сол бұрынғы 41 қара сөзге алып келу керек, бұларды бөлек кітап қылып жазу керек дедіңіз, иә? Иә, сол қайтадан негізгі о бастағы қандай реті болды, сол жетке қайтып келсек, сол біз Абайды, бұл да бір Абай. Солай түсіндіру бізге қолайлы ма? Иә, өйткені сол Абайдың өз реті ғой, сол дұрысырақ болар деген. Қол жазба түпнұсқа ретінде солай болып тұр ғой сонда. Түпнұсқа ретінде. Мысалы, жаңа аты аталып отырған Асан Омаров Абай танушы ағамыз, ол дүниені жасап қойған болып отыр. Анау жаңаша үлгіде басылыммен бірінші, екінші кітаптарын шығарды. Бірақ ол кісі өз жолымен, енді өз жолымен, мемлекет тапсырыспен емес, 100 ақтана шығарған. Енді осы негізі дайын тұрды. Мысалы, Абайдың 175 жылдығына қазірден бастап бір науқаншылдық та бар, жалпы қоғамның бүкіл саласында бұл талқыланып жатыр. Бірақ мынау Асан Омаровтың еңбегі осы жасауымыз керек деген нәрсені ол кісі жасап отыр да, осы негізі кеңінен айтылмай отыр негізі. Е, осылай жаңалықтар да бар. Дұрыс айтады, ана 175 өлең дейміз, бұл кісі жаңағы өткендегідей айтқанда 200-ге тартып жаңа өлеңдерін мысалы қолданыста жоқ. Соны енді бұрын белгілі белгісіз бар, соны кетіп 200-ге, мысалы енді ол да бір үлкен жаңалық қой мына. Асан ағамыз енді қазіргі таңдағы осы Абай танушылардың ішіндегі бір қабырғалысы деп айтуға болады. Қабырғалысы деп айтуымызға болады әрине. Ал енді жаңа біз әңгімелейміз деген 25-ші қара сөзіне келсек. Жаңа тыңдап шықтық, балаларды оқытқанда жақсы, бірақ құлшылық қыларлық қана, түркі танырлық қана таза оқыса болды деп бастайды, иә? Түркі танырлық қана. Бұл қандай білім? Енді түркітанырлық деген болса, мысалы біз Шағатай тілін түрки деп атаған, енді бүкіл Орта Азия халықтарына, тіпті ана Қапқаз, мына татар, башқұртқа ортақ тіл болған ғой, және бір ғылыми тіл болған. Енді бұл жерде бұл неге былай деп айтылған себебі, біріншіден жаңағы мысалы сол тілде, мысалы қазақша жыр дастандар, мысалы діннің негіздері сол адамға түсінікті тілде. Түркітанырлық қана таза оқыса болды. Оның үшін бұл жер иә, мына ұлттық ерекшелік, негізі бұл ұлттық ерекшелікті сақтаудың қазақша әліпбиі деп айтуға болады ғой, түркітанырлық деген сол. Ұлттық тілін оқыту. Негізін сақтау, иә. Бірінші баланы осы ұлттық тілінде, иә, мысалы Ақылбай Тұрсыновтың айтқаны бар ғой, сіңіру керек. Біздің қоғамда Абай да соны айтып отыр сол кезде, иә. Үш тілді үйретеміз деп жатырмыз. Негізі сол, біз негізін сол қазақшаны беріп барып, содан кейін мысалы үш тілдің ішіндегі орыс, ағылшын болсақ, бұлар дүниежүзінде қалыптасқан тілдер, үлкен-үлкен тілдер, қабырғалы тілдер. А біз әупірімдеп жаңа аяғын тәй-тәй басқан тіліміз, бір сөзбен айтқанда. Содан анау тілдердің ықпалына түсіп қалмас үшін әуелі біз өз тілімізді өз тілін әбден бойына сіңіріп, 9-10-ға шейін сіңдіріп алып өсу керек. Содан кейін бұл қазір біздің қоғамда өте өзекті. Бүгінгі жетпей отырғанда Абай айтып отыр ғой, түркі танырлық дегені сол ең бірінші өз ана тілінде оқытып ал. Енді қазіргі бізді ресми түрде айтсақ, мемлекеттік тіліңді жарылқап ал деп тұр ғой. Бала бірінші баланың тілі қазақ тілінде шығу керек. Балабақшада қазақ тілін толық меңгеру керек. Содан кейін басқа шет тілін үйрете бер, одан үйрете бер, иә. Оның үшін бұл жер Дарул Хараб. Абай атамыздың осы қара сөздерінде көбінесе осы
араб парсы тілдері көп кездеседі, иә? Иә, Сұлтан аға. Дарул Хараб сөзін түсіндіріп жүріңізші. Мына бұл осы жаңа Абайдың орысшылдығы деп отырған, Абайдың ресейшілдігі деп отырғанға мына осы Абайдың ең үлкен соққысы осы Дарул Хараб. Оның қазір қызығы мынадай, Дарул Хараб деген мына Жапонның ғалымы бар, Уяма Томохико деген. Соғысы жазыпты қазіргі замандағы империяларды салыстыру деген кітабында. Соның аудармасында мынандай деп сол Дарул Хараптың анықтамасын бергенде, ол соғыс жер дегенді білдіреді. Міне былай айтады. Исламға қайшы келетін және шариғат заңы қолданылмайтын жер. Исламның Ханафи мазғабы бойынша әлем Дарул Харп және Дарул Ислам болып екіге бөлінеді. Дарул Харптағы мұсылман әдетте кәпір билеушілерге қарсы соғыс жариялау керек, немесе ол жерден қоныс аудару керек дейді. Сонда айтып отырғаны бұл Ресейдің боданындамыз. Біз кәпір билеген жердеміз деген сөз ғой, Дарул Харп деген, көрдіңіз ба? Сонда бұл біздің айтып жүргендей, бұл мысалы Абай Ресейдің жаңағы ықпалында екенімізді білмеген емес, оның мысалы орыс достары деп айтамыз ғой, Михайлисті айтамыз, жаңағы Леонтьевті айтамыз, жаңағы Долгополовты айтамыз, Гросстарды айтамыз. Олар өздерінің бәрі айдалып келген сотталған адамдар ғой. Ол Ресейдің ішкі жағдайларын өте жақсы білген адамдар. Енді Абай оны болмады, жаңағы түсінбеді деу мүмкін емес. Ол Абай да сондықтан да үндемей ақ іштен күресіп, мына бізге мысалы осы Дарул Харппен бізге жеткізіп отыр да, бұл жердің қандай жер екеніміз, біздің жаңағы бодан екенімізді ашықтан ашық осы арада көрініп тұр. Оның үшін бұл жер Дарул Харап. Мұнда әуелі мал табу керек, онан соң араб парсы керек. Осы жерді қоса кетейінші, мынау Дарул Харап енді арабтан енген сөз болып тұр жаңа Абайдың айтқаны. Енді біз Абайды әлем таныған тұлға деп сондай бізде түсінік бар. Бүкіл әлем Абайды білет, Абайдың осы сөздерін білет деген. Сонда мынау ағылшын тіліндегі мәтінмен салыстырғанда жаңағы Дарул Харап дегенді ағылшын мәтінде irreligious деген сөзбен береді. Irreligious деген сын есім, дінсіз деген. Сонда Абайдың осы Дарул Харап деген Сұлтекең мағынасын тарқатып отыр ғой. Дін бар ол жерде, дінсіз емес, дін бар. Бірақ дінге де қайшы бір топтар, бір түсініктер бар да ол жерде. Дін бір өркен жайып, бір салтанат құрып отырған қоғам емес, дінге де қарсы шаруалар бар деген қоғам ғой. Енді осыны ағылшын тілді адам оқығанда, Абайдың сөзін ағылшын тіліндегі нұсқасын оқығанда, ол дінсіз қоғам деп оқиды екен негізі. Жаңа аударма бойынша irreligious деген сияқты. Осылай да аударылған нұсқасы бар. Дұрыс айтады. Енді жаңағы мына өз еркің өз қолыңда емес қой. Сен бодансың. Сондықтан сен жойылып кетпеу үшін саған мал керек. Мал табуың керек, содан соң араб парсы керек. Араб парсы жаңағы өзіңді сақтау үшін, өзің кәпір болып кетпеу үшін, бір сөз айтқанда. Сен дінің, бізге қазір керек осы екі нәрсе де, мына өз тілің менен өз дінің ғой. Сонда біз өзімізді сақтауға не үлкен негіздер. Соны араб Абай атамыздың айтып отырғаны сол, осы жаңағы ассимиляцияға ұшырамай басқа жаңағы батыс мәдениеті дейміз ба, солардың жаңағы мына ғаламда жаңағы жаһандану дәуірінде ұлт өзін сақтап қалу керек қой. Соның негіздерін айтып отыр хақым. Иә. Ал енді Абай атамызды шыныменен де орысшыл деп айтатыны осы 25-ші қара сөзінде Абайдың мынадай сөздері бар. Орысша оқу керек. Хикмет те, мал да, өнер де, ғылым да бәрі орыста тұр. Сонымен бірге сен оның тілін білсең, көкірек көзің ашылады. Жаңа Ернат, осы хабарымыз басталар кезде бір жақсы сөз айтып қалды. Ол кезде Абай орыс тілі деп, орыс тілін қолдап, орыс тілін оқыңдар, ғылымда, білімде орыс тілінде деп Абай айтты. Ал өмір өткен сайын, заман жаңарған сайын, бүгінгі таңда бұл олай емес деген нәрсені айттыңыз, ереке. Иә, енді бұл жерде Абай жаңа қара сөздерін жазғандағы Абайдың ол реалист, ол өмірге кәдімгі шынайы қарайды да. Бізде сол Абайдың үлгісі бойынша мына қазіргі 21-ші ғасырда осы өзіміз өмір сүріп отырған қоғамға, мынау жаһанданған цифрлық әлемге бізде сол көзімізді ашып, көкірек көзімізбен қарау керек. Солай қарасақ, мынау Абай атамыздың қара сөзінде айтылған орысша оқу керек, орыс тілі дүниенің кілті деген ол ескірген ұғым. Қазір мынау ағылшын тілі
орыс тілінің орнын басып тұр. Ол тек қана біздің қоғам, біздің қазақ қоғамы Қазақстан үшін ғана емес, бүкіл әлем үшін солай. Ағылшын тілінің осылай алға шығып, нөмірі бірінші халықаралық тілге айналып отырғаны ол кезінде ана сауда-саттық тілі болды. Енді қазір нарық қой. Мына әлемді қарасақ, бір шағын базар деп қана елестетеді қазір маркетологтар. Сондықтан бүгінгі таңда орыс тілі емес, ағылшынның тілін білу керек. Әлбетте, мысалы мынау елбасымыздың ана рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша 100 үздік кітап деген аударылып жатыр ғой. Алдыңғы жылы мысалы 17-18 кітап аударылды. Былтыр 30 кітап аударылды. Биыл енді 30 кітап аударылып жатыр деп естігем. Сол кітапты қараңызшы, 48 кітап деп алайық, е? Аударылған кітап. Сол 48 кітаптың біреуі ғана орыс тілінде. Екеуі, біреуі француз тілінде екен де, екеуі орыс тілінде. 48 кітап. Қалғаның бәрі ағылшын тілінде. Ал олар қандай ғылымдарды қамтиды? Гуманитарлық, жаңа маркетинг, кәсіпкерлік, бизнес, психология, филология, тарих, осындай ғылымдарды қамтып отыр. Философия деген сияқты, дін тануы деген сияқты. Енді осы осы мысалданақ, мынау ағылшын тілі қазіргі дүниенің кілті. Яғни жаңа Абай атамыз айтқандай, өнерде, хикметте, ғылымда, жаңа маркетинг, кәсіпкерлікте, малда осы ғылымда тұр деген сөз. Мысалы біздің тілімізге ағылшын сөздер еніп жатыр. Сол ағылшын тілі технологиялар бойынша озық білімнің көрінісі ретінде еніп жатыр. Олар сол ағылшын тілі қалпында еніп жатыр. Мысалы коворкинг деп жатыр. Біз пайдаланған WhatsApp дейміз, технология, IT маман деп айтамыз. IT дегеніміз енді information technology деген сөз ғой. Мысалы сұлтекен IT маман негізі. Ол ақпараттық технология маманы. Ол сол беті кіріп жатыр да бізге. Бұл сол ағылшын тілінің үстемдігін көрсетеді. Яғни ағылшын тілі ағылшын тілін білген қазақ баласы ол ұтылмайды деген сөз. Ол сол ағылшын тілді әлем бәсекеге жоғары қабілетті болып тұр. Ол соның Абай атамыз айтқан дағуасына, яғни соның шартымен тең жәжі түрде иық теңестіре алады деген сөз. Бірақ бұл жерде осы Абай атамыз да айтады, бұнда тіл философиясының мәселесі бар. Тіл дегеніміз ол бір мәдениеттің, бір озық ойлардың, бір үстем пікірлердің, түсініктердің ол жолбасшысы, соның жетелеушісі. Сол тілмен бірге біз өзіміздің ұлтымызды, түп тамырымызды ұмытып кетпеуіміз керек деген сияқты. Ал егер ұлттық иммунитет, жаңа түркі танырлық таза оқымаса бала, қазақ баласы, онда ол ағылшындан кету деген бір қауіп бар да бізде. Абай атамыз осы 25-ші қара сөзінде осыны ескертеді. Соны кәдімгі реалист түрінде, ойшыл түрінде, өсиет түрінде бізге соны аманат қылады негізі. Ана қазаққа күзетші болу керек дейді осы жерде Абай атамыз. Сол ағылшынның тілін, ғылымын, технологиясын меңгергенде біз осы өзіміздің қазағымызға, қазақ баласы жалпы күзетші болу керек қой. Ол меңгеріп алып өзінің тілін, түп тамырын ұмытып кетіп, шетелге кетем, Америкаға барып тұрам, Европаға барып тұрам деп өз елін мансып қылмай, осы қазіргі заманда білімін, озық білімін меңгеріп, бірақ қазақ елінде өмір сүріп, сол жаңа 100 үздік оқулық деген бұл негізі өте күшті жобада, сол сияқты тек мемлекет қана емес, жекелеген адамдар осы алаш арыстары сияқты озық білімді қазақ тілінде, кезінде ана Әлихан Бөкейхан, Әлімхан Ермеков солар енгізді ғой, Ахмет Байтұрсынұлы. Сол сияқты сол ағылшын тіліндегі білімді біз қазақ тіліне енгізуіміз керек біз ғой. Енді осындай бір өсиет бар бұл жерде. Қазіргі таңда айтатын болсақ, осы ағылшынның ғылымы, өнері дүниенің кілті дейсіз ғой енді. Тілі, емін, білімі. Қазаққа күзетші болайын деп, бізде ел болып, жұрт білгенді біліп, халық қатарына қосылын қамын жиектеп, ниеттеніп үйрену керек дейді. Қазір өте өзекті, осы тіл меңгерудегі ең өзекті мәселелердің бірі осында айтылып тұр. Енді ол Абай заманында да ағылшын тілі өзекті болған, мысалы ана соны сұрайын деп отырмын. Ағылшын, мысалы Абай әлемді білмеді ме сол кезде? Мына Семейдегі статистикалық комитеттің кітапханасы болған ғой, Абай отырған оқыған, жаңағы Михайловпен кездесетін, басқа адаммен кездесетін. Сол жердегі кітаптардың жаңағы Абай оқыған тізімі бар. Сол тізімді қарасаңыз, негізінен ағылшын тілінде шыққан, бірақ орысшаға аударылған кітаптар. Мысалы Абайдың оқыған ана философиясының негіздері сол ағылшын тілінде, бірақ орысшаға аударылған. Ал енді қара сөзіне келсек тағы да. Осы 25-ші қара сөзінде былай дейді. Және де кейбір қазақтар дейді, ағайынмен араздасқанда сенің осы қорлығыңа көнгенше
баламды солдатқа беріп, басыма шаш, аузыма мұрт қойып, кетпесем бе деуші еді дейді. Әрі қарай оқыңыз сонда. Осындай жаман сөзді Құдайдан қорқпай, пендеден ұялмай айтқан қазақтардың баласы оқыған менен не бола қойсын? Неге жаңағы жаман сөз Құдайдан неге ұялмайды деген сөз бар ғой? Иә, баласын солдатқа беру, басына шаш қою, аузыма мұрт сақал қою дейді. Иә, енді мынаны қарап отырсаң, тура осы әңгіме мына кезінде Абаймен кездесетін жаңағы миссионер Сергей деген болған ғой, 1897 ма 98 жылы кездескен. Сол кісінің жаңағы миссионер Сергейдің жазбаларын алып қарасаңыз, мына сол кездегі енді шоқындыру саясаты жүргізген ғой, Алтай миссиясы деген болған жаңағы, сол жақтан басқаны кейін ол Семейде ашылған. Сонда ана шоқындырылған қазақты әкеледі екен де, қазақ ортасынан шығарып орыс қазақтарының деревнясына әкеп қояды екен. Оған жаңағы орыс еркек болса орыс әйелге үйленуіне болады, егер жаңағы әйел адам болса орысқа тұрмысқа шығуға болады. Сонда ең бірінші жаңағы қазақтың істейтіні дейді, басында шаш қояды дейді, сол сақал мұрт жібере бастайды дейді. Сол өзінің жаңағы шоқынды болуының орыстың поп дейді ғой. Соны анау Абайдың айтып отырған, сен шоқынды болып шоқынуға қалай Құдайдан қорықпайсың, қалай елден ұялмайсың деп отырған әңгімесі қалып жүрді. Тамаша. Ал енді жаңа айтып жатырмыз ғой, бүгінгі таңда шынымен де ағылшын тілінің қажеттігі туралы айтып жатырмыз, иә. Абай атамыз орыстан ғылымды білімді үйрену керек деді, бірақ біз білеміз Абайды Құнанбай мысалы оқуға кеткенде қарсы болды ғой, иә, өзінің жанында болуға соған шақырды. Иә, Абай тілін алды, жанында болды. Ал енді тілді, орыс тілді қалай үйренді Абай? Мына бір қызығы, Абай жаңағы Семейде Ахмет Ризада оқып жүріп орысшаға әкесін айтпай тығылып барған. Ондағы идеясы негізі оның мына кезінде Шоқан оқыған омбыдағы кадет корпусына оқу ішінде өзінде болған екен. Бірақ әлгі 14 жасында ауылына келгенін әкесі айтады ғой, сен қой, маған көмекші жоқ. Yeah, көмекші керек. Yeah, сөзімді жеткізетін бір адам жоқ, менің сөзімді дұрыстап жеткізетін, сен қасымда боласың дейді. Сонда ана айтқаны, онда өзім оқымасам да менің інілерім оқысыншы деп жаңағы әкесіне қолқа салғанда, әкесі айтады, қайыныңды жібересің, өзің біл деп. Сонда ғабитхан молдадан сұрап жаңағы Халиолла Өскенбаевты жаңағы кадет корпусына оқуға жібереді ғой. Соның екеуі келіседі, анау омбыдан орысша кітаптар әкеп тұрады, Халиолла Абайға орыс үйретеді. Сонымен жаңағы Абайдың үйренген орысшасы сол. Енді бір қызығы, шәкәрім қалай орыс үйренді дегенде, ауылдарына жер өлшеуші орыс келеді. Сол кезде жаңағы Абай шақырып алады да, мынаның қасында жүр дейді. Анау не істейді, соның үйрене бір, сонан кейін орысшасын үйрен дейді. Сонда шәкәрімнің ана өмірбаянының жазбасын қарасаңыз, ол кісі мамандығы не дегенде жер өлшеуші деп жазып отыр. Сол сияқты ол кісілердің бір таңғалатын, әрбір мезетті ыңғайы келіп тұрса оны жібермей, соны өз пайдасына жаңағы пайдалана білген, қолдана білген. Енді оның орысша үйренуі сол. Енді араб парсыны өзі кейін бас қойып оқыған, оған күмән келтірмейміз. Енді медреседен алған негізі бар ғой, оны ары қарай мезгілінен қос қолымды кештермедім деп жүрген кезде ол өзі ғылымда жүрген. Ереке, айтарыңыз бар ма? Мына жерде жаңа сенің осы құрылғыңа көнгенше балам солдатқа беріп деп дін туралы айтып тұр ғой, басқа дінге өтіп кету деген сияқты. Бұл енді қазір де өзекті ғой. Бізде тіпті мына өзге діндерді айтқанның өзінде, мына өзіміздің ұстанатын ислам дінінің ішінде де мысалы түрлі жат ағымдар бар. Олар енді сол жағынан алғанда бұның ғибраты сол деп ойлаймын. Иә, өйткені ол дінде мәдениеттің көрінісі ғой. Өзінің мысалы Абайды ондай сондай жат ұғымға өтіп кеткендер Абайды оқымайды да, мысалы Абайдың ғибратын түсінбейді де, олардың пірі, олардың ойшылы басқаша деген сияқты. Енді осы жағынан да ескерту бар. Сақалды қойғанда да дұрыстап қою керек, жарасымды қою керек. Сақал қазақтың сақалы болу керек дейсіз ғой. Қазіргі дау сол, ана технология, озық білім ғылым дегеннен гөрі
көбінесе соны біз әдетке айналдырып бара жатырмыздың оған. Жоқ, мына сыртқы көрініс Абай ағамыз оны адамның сырт бейнесіне қасиет бітпейді деп айтқан, иә? Иә. Өйткені оны сақалды үлкен қып қойып, мен елдің дәр екенімді танысын, білсін, сыртынан көрініп тұрсын деуге болмайды ғой, сонда Абайдың айтуы. Сосын мындай үрдіс бар деген, біз жас болғаннан кейін жастармен көп араласамыз ғой. Мысалы, дінге адам бет бұрылып, жаңа намаз оқып, бір діни атрибуттарды сыртына, сыртқы көрініске жапсырғаннан кейін ол өзін бір діни ойшылмын деп ойлап кетеді да. Ол қате, ол Абайдың мына ғибратына қарсы деп түсінемін. Мысалы, әркімнің өз мамандығы бар. Мен мысалы кәсіби мамандығым ағылшын тілі. Сол сіздікі журналист, сұлтекеңді IT маманы. Сіздер, біз әрқайсымыз өз саламызда жүрміз, өз саламызда еңбек етуге тырысып жүрміз. Енді жаңа мұсылманшылықты ұстандым екен деп көбісі сол тақырыптарда дауласады, тіпті ана имамдармен, діни ілімді оқып келген адамдармен дауласады да. Егер сондай дауласып бір діни жағынан бір түсініктерді өзгерткісі келетін болса, ол адам оқу керек оны. Кәдімгідей діни оқуды оқу керек та. Ал оның түптеп келгенде мамандығы заңгерлік пе, экономист па, жүргізушілік пе, сондай басқа бір мамандық та. Сондықтан әркім өзінің кәсібі болу керек, ал дінді адам негізі өз үшін ұстанады ғой. Оны бір дауға айналдырып қажеті жоқ. Абай дін туралы айтқанда, имандылық туралы айтқанда әділдікті көп айтады, иә Сұлтан аға? Иман деген, дін дегеніміз әділдік дейді. Енді мына иман әділдікпенен жаңа мейіріммен екеуі бірге болады дейді. Әділдік пен мейіріммен дейді. Ернат бауырыңыздың сөзіне шынымен енді, әркім енді әр салада жүр ғой. Имандылық деген сол өз саласында жалпы еліне, ұлтына, жұртына жанашыр болып адал ету ғой қызметін. Адал еңбек ету. Адал ету. Кәсібилікке жету. Кәсібилікке жету, иә. Адал қызмет ету қай салада болса да. Сосын Абай атамыз осы 25-ші қара сөзінде айтатыны, ана бізден қазіргі тілмен айтсақ, білімге инвестиция құй деп тұр да. Жаңа балаң үшін де, балаңды оқыт, өзің жете алмасаң, оған мал аяма дейді. Иә, оған мал да аяма, ақшаны аяма, инвестициясын құй, ең жақсы мектепті оқыт. Бірақ түркі танырлығын ұмытпасын, жаңа ұлттық негізін, тілін ұмытпасын дегенде бұның ғибраты бар. Бірақ озық білімді алып шығу керек ол бала. Содан аянба дейді. Қатын әпермесең де оқыт, көрдіңіз ба? Ең енді оның арты қандай деп айта аласыз енді. Ал енді Сұлтан аға, Ернат мырза студиямызға келіп, осы Абай ғибраты хабарында бүгінгі тақырыбымызда тұшымды сұхбат бергендеріңізге, әңгімелеріңізге рахмет. Бізге берілген уақытта аяқталды. Енді мына Абайдың діні туралы айтып кетіп жатырмыз ғой. Абай атамыз осы 37-38 қара сөзінде де діндер қалай болу керек, Абайдың діні деген бұл арнайы бір тақырып қолып, демесе осы 37-38 қара сөзін жайлы әңгіме қылған кезде толыққанды айтатын боламыз. Осы қара сөзді де айтып тұрмын, дінге де жақсы білгендік керек. Білгендік керек. Білместік емес, надандық керек жоқ дінге. Діннің де өзінің ғылымы бар деп Абай атамыз айтады соны. Дін атынан сөйлеу деген ол өте үлкен жауапкершілік. Ендеше біз хабарымызды аяқтаймыз. Бүгінгі Абай ғибраты хабарында қонақта болған абайтанушы ғалым Сұлтан Ыбырай және ағылшын тілі маманы журналист Ернат Мелісұлы. Бағдарламаның дыбысын қадағалап әнмен әрлеген Жадыра Сардарбек қызы, жүргізген мен Жасұлан Наурызбайұлы. Келесі тікелей толқында тілдескен шағайын ел аман болсын.